Қайырлы күн. Бүгін мен кабачкадан тушный язик, яғни тіске басар дайындайтын боламын. Мен 3 кабачкадан дайындаймын. Жұқалап, қалыңды емес, жұқада емес, размерін бірдей қылып, толщинасын әдемілеп кесіп аламыз. Міне осындай болып шықты. Енді помидорында осындай размерде әдемі қылып кесіп дайындап аламыз. Менде кішкене пышағым слабила болып қалды. Өткір пышақпен кессеңіз әдемі болып шығады. Енді сковородкамызды газға қойып, қыздырып қуырамыз. Майымды қыздырып алдым. Енді 2 жұмыртқаға аунатып, 2 жағын бірдей аунатып қуырамын. Өздеріңіздің кабачкаңыздың көлеміне қарай жұмыртқаны пайдалансаңыздар болады. Менде мына жерде 3 кабачкаға 2 жұмыртқа жетеді. Енді 2 жағын әдемілеп қуырамын. Қуырылып жатыр. Екі жағын қызартып, әдемі қылып қуыратын боламыз. Қызарып, піссе әдемі көрінеді. Не пісіріп, түсіріп жатырмын. Дайын болып қалды. Әдемі шықты, кабачкамыз дайын болды. Енді салмасын дайындайтын боламын. Салмасына мен бүгін дүкен қаймағын қосамын. 2 тілім чеснок қосып, арасына жағып дайындайтын боламыз. Майонез қоссаңыз да болады. Өзіңіздің қалауыңызға қарай мен бүгін қаймақтан дайындайын деп шештім. Ортасына жағып, помидорын салып дайындаймыз кабачкамызды. Міне осындай болып шықты. Сіздер де жасап көріңіздер. Лайк басып, тіркеліп кетіңіздер. Өте дәмді болып шықты. Рахмет.